Армысыздар қадірменді көрермен, Жетісу телеарнасының эфирінде республикамызда жарияланған төтенше жағдайға байланысты ақпар беретін бүгін арнайы хабары. Алдымен әдеттегідей еліміздегі эпидемиологиялық жағдайға тоқталсақ, соңғы мәліметтерге сәйкес елімізде 4344 адам COVID-19 вирусын жұқтырған екен. Оның 1387-сі жазылып шықты, өкінішке қарай бүгін тағы бір адам көз жұмғаны хабарланды. Оқу жылы аяқталып келеді. Бүгін хабарының бір санын осы тақырыпқа арнағанда жөн санап отырмыз. Судьямыздың қонағы Алматы облыстық білім басқармасы орта білім бөлімінің басшысы Айжан Аманқызы. Судьямызға қош келдіңіз. Кеш жарық. Енді бәріміз білеміз, 6 сәуірден бастап қашықтан оқуға көштік. Бұл енді тұңғыш рет болып тұрғаннан кейін бе сол әдеп бастаған кезде біраз проблемалар туындады. Одан бері енді бір айдан астам уақыт өтті. Енді өзіңізде көрген шығарсыз, әлеуметтік желіге түрлі видеолар тарады, еріксіз адамды күлдіретін, жаңағы оқушыларға, ата-ана ұстазға енді оңай тиіп жатқан жоқ қой. Дегенмен сол туындаған мәселелер осы күнге дейін шешілді ме? Жалпы қалай болып жатыр? Енді шыны керек, 6 сәуірде бастадық, бүгін 6 мамыр, тура бір ай уақыт. Өзіңіз айтқандай, әрине бұл білім саласы үшін өте сондай қиын кез болды, жаңа бұл елімізде болып жатқан жағдайға байланысты. Бірақ та енді біздің педагогтар қауымы, ата-аналар, оқушылар бәріміз бірлесіп, енді жаңағы бұл сынға төтеп бере алдық деп ойлаймыз. Әртүрлі проблемалар болды, мысалы, елді мекендерде, ауылдарда интернеттің жоқтығы, мобильді интернеттің ұстамауы, жаңағы оқушыларда компьютерлер жетіспеуі, көп балалы отбасында да, мысалы, бірақ құрылғы болуы, мысалы, ондай сынды проблемалық мәселелер көп кездесті. Енді білім басқармасы тарапынан алдын ала жоспарланып, қай баланы қалай оқытамыз, қай ауылда интернет бар, енді әрине оның бәріне сараптама жасалған. Енді бүгінде бізде облыста 411 мыңнан аса оқушы болса, қазіргі кезде оның 47% телеарналар арқылы білім алуда, 53% әртүрлі интернет платформалар арқылы білім алып жатыр. Енді өзіңіз айтқандай, қазіргі кезде балаларда, ұстаздарда, ата-аналарда төселіп қалды. Әрине бұл жерде біздің үлкен рахмет ата-аналарға айтқымыз келеді, өйткені ата-аналардың қолдауынсыз оқушыларға өте қиын, әсіресе төменгі сынып оқушыларына. Енді қазақ айтады ғой, бірге көтерген жүк жеңіл деп. Өстіп енді бұйырса, міне оқу жылында аяқтайтын сәтке жақын қалдық. Айжан Аманқызы, оқу үлгерімі қалай болып жатыр? Қалай қадағалап отырсыздар? Мүмкіндік бар ма оған? Енді бұл жерде қашықтықтан оқыту болғандықтан кейін бізде министрлік тарапынан берілген бұйрықтарға сәйкес, әдістемелік нұсқаулықтарға сәйкес біз мұғалімдерден ешқандай қатаң есептілікті талап етіп отырған жоқпыз. Негізі оқушылар 3.90 оқыды. 4.90 көбінесе тақырыптар болады, оқымаған көбінесе ол қайталауға берілетін тақырыптар. Бұл жерде енді әрине түрлі ойлар айтылды, түрлі пікірлер айтылды, бірақ та барлықта біз білім беру саласының алдында оқушыларды академиялық шынайылыққа біз тәрбиелеуіміз керек. Сондықтан оқушы түсіну керек, ата-анада түсіну керек, баға үшін емес, білім үшін оқып атқандар, яғни балаға білім қажет, тек қана баға емес. Сондықтан енді әрине 90-ның қорытындысын шығарғанда білім сапасы қалай болатынын көреміз, бірақ та енді білесіздер, жылдық білім сапасы ол 1-ші, 2-ші, 3-ші, 4-ші 90-ның сапасын қосқан кезде шығады. Сондықтан енді бүйтіп шарықтап кетіп, немесе төмен түсіп кетеді деп ойламаймын. Енді бұл жерде үш жақты жауапкершілік болып тұр ғой, ұстаз, ата-ана, оқушы. Дегенмен арасында болып жатқан шығар жаңа, кейде ұстаздар уақытылы жаңағы онлайн байланысқа шыға алмай қалып жататын шығар. Мүмкін оқушылар жаңағы ғаламтордың әлсіздігіне байланысты кешіктіріп жататын шығар. Ондай жағдайларды өзара ішінара реттеп жатсыздар ма? Әрине енді бізде жаңағы айтып өтіп кеттім, білім және ғылым министрлігі тарапынан, сосын бізде
ұлттық академия бар, Ыбырай Алтынсарин атындағы ұлттық академия. Түрлі әдістемелік нұсқаулықтар біздің педагогтарға жеткізілген. Енді бұл жерде қашықтан оқыту болғандықтан, мысалы, сабақтың тақырыбын түсіндірді, мысалы, оқу материалын берді, оқу тапсырмасын берді. Басында кішкене сондай бізде не қалыптасты, қарама-қайшылықтар. Міне 20 минут уақытында біз мына тапсырманы орындап маған кері байланысқа шық деп. Негізі қашықтан оқыту болғандықтан бұл жерде жаңағы сабақ кестесі, мысалы, мына сабақ, мына сабақ, мына сабақ, осындан кейін мысалы 5 сабақ бітті емес. Бұл жерде жаңағы икемді, гибкий график дейді ғой, сондай икемді кестемен жұмыс істеп жатыр. Осыған дейін сіздер айттыңыздар, бізге жаңағы көптеген сұрақтар түсіп жатыр деп ата-аналардан, оқушылардан. Бір қауырт желі бар ма жаңағы бірден проблема туындаған кезде хабарласып өзінің проблемасын айтатын? Иә, бізде жаңағы барлық қалалық, аудандық білім бөлімдерінде және біздің білім басқармасында кол орталықтар істеп отыр. Облыс бойынша 60 кол орталық бар және білім және ғылым министрлігінің желісі бар. Әрине ата-аналардан, педагогтардан да, оқушылардан да сұрақтар өте көп түсіп жатыр. Енді сол кезде осы біздің орталықта отырған мамандар дереу шешімін тауып, көмектесіп, жаңағы кері байланысқа міндетті түрде шығып жатамыз. Енді кез келген іс жаңа болғандықтан, оны өзіңізде білесіз, сұрақтар өте көп болады. Сұрақ демекші, қазір тікелей эфирде хабарласып жатқан көрерменіміз бар екен, қосып көрейік. Сәлеметсіздер ме? Саламатсыз ба? Біз мынау қаладан хабарласып тұрған едік, өте өзекті мәселені көтеріп жатсыздар, рахмет. Енді мынау білім министрінің айтуы бойынша 4 тетік бойынша оқытамыз деді. Интернет желісі арқылы да түсінікті, телеарна арқылы түсінікті, почта торабы енді интернет жоқ жерлерде оқытатын шығар. Радиомен осы білім алу қалай болады екен? Жалпы сол радиомен білім алып жатқандар бар ма өңірімізде? Иә, жаңа мен айтып кеттім. Рахмет сұрағыңызға. Иә, бізде теледидар арқылы білім алуда, оның ішінде еларна, Балапан телеарнасы, одан кейін осы біздің облыстық Жетісу телеарнасы көрсетіп жатыр. Сонымен қатар интернет платформалар арқылы білім алып жатыр. Бүкіл облыста бізде 168 бала қағаз түрінде алып жатқан, яғни Қазпочта, курьерлер арқылы тапсырма алып жатыр. Ал енді яғни ол радио арқылы деген, яғни ол радио классик, ол жерде тек қана осы сабақтардың, телевидениеде жүргізіліп жатқан сабақтардың аудио жазбасы. Бұл қандай оқушыларға арналған? Жоқ, енді бұл егер телевидениеге мүмкіндік, енді бізде именно таза радиомен оқып жатқан деген бала жоқ, ол қосымша жаңағы ақпарат ретінде ғой. Енді бізде білесіздер, әртүрлі категориялар бар ғой. Мысалы, егер нашар көретін бала болса, я немесе көп теледидар көруге болмайтын бала болса, әрине соны сол сабақтардың аудио жазбасын тыңдауына болады. Ал енді таза аудио радиомен білім алып жатыр деген бізде ондай бала жоқ. Жаңағы әртүрлі категориялар бойынша, мәселен, мүмкіндігі шектеулі балалар бар. Олар қалай білім алып жатыр? Енді бізде жаңағы арнайы интернаттар бар, иә, олардың қазір барлық балалар үйде, білесіздер, содан кейін бізде үйде оқытылатын балалар бар да, әртүрлі категориялы, сондықтан енді оларда да сол қалыпты жағдайда. Көбінесе енді бізде педагогтардың ең көп қолданып жатқандары ол WhatsApp пен Telegram мессенджерлер. Тапсырмалар солар арқылы беріледі, және кері байланыста осы мессенджерлер арқылы алынады. Ең қолайлы, егер интернет мысалы онлайнға шыға алмайтын, YouTube-ты жүкте алмайтын, немесе кейбір интернет платформалар жүкте алмайтын, бірақ та мессенджерлер істеп тұрады ғой, мобильді интернет арқылы, сол кезде көбінесе осы екі мессенджерлерді қолдануда. Кез келген категориялық балаларды. Енді ол жаңағы есту қабілеті нашар балалар болса, оларға текст түрінде жіберіле ме тапсырмалар? Енді ол жерде өздерінің арнайы педагогтары бар, бізде сосын кейін коррекциялық кабинеттер бар облыста, солардың мамандарымен бірлесіп, яғни әрине қағаз түрінде бұл жерде бізде жаңағы сол ауылдың тұратын, мысалы балалар ауылда ғой, сол ауылда тұратын жаңағы әкімдіктерде көмектесуде. Енді жаңа көрермен бір жақсы сұрақ қойды, мына 4 тетік бойынша оқытылып жатыр дедік қой, соның ішінде өзіңіз айтып отырсыз, интернет нашар ауылдар жаңағы Қазпочта арқылы тапсырмаларын алып жатыр деп. Бұл қалай жүзеге асып жатыр? Мәселен,
мынадай акпарат чыкты осы бухаралык акпарат куралдарына. Аксуу ауданы Көк Жайдак аулу, мында интернет жаңгандай тым начар, 140 окуучу бар экен. Осы 140 окуучунун баарлыгы сонда курьер аркылуу тапшырманы алып жатыр ма? Жалпы канча аул бар, канча окуучу бар осылай тапшырма алып жатат? Жок, булай мына. Эгер булай келетин болсак, мисалы телевидениядан көрүү мүмкүндүгү жок, иә? Интернет мобилди болсо да жок аулдардан бизде мисалы 168 гана бала бар. Таза кагаз, ягъни тапшырманы да кагаз түрүндө алат, окуу материалдарды да кагаз түрүнөн алып, кери байланышты кагаз түрү менен жасап отурган. Ал энди 7000 астам окуучу бар, сол жаңагы сиз айтып тургандай, иә? Олар сабақты телеарна арқылы көрет, бірақ та кері байланысты, яғни мұғалімнен тапсырманы, мұғалімге жауапты қағаз арқылы жүзеге асыратын 7000-нан астам оқушы бар біздің облыста. Жаңағы 7000 оқушының тапсырмасын екі ортада кімдер тасып жүр? Курьерлер. Біздер енді бұл арнайы почта қызметкерлері ме әлде арнайы почта деп айта алмаймын, енді оны өздеріңіз түсінесіздер. Бұл алыстағы, шалғайдағы жатқан ауылдар. Ол жерде мысалы бір мектеп оқушы саны көп емес шағын, сондықтан ол жерде мысалы Қазпочтаға барып оны жіберіп олай жасалған жоқ. Биыл білесіздер, волонтерлар жылы, сондықтан біз көбінесе сол ауылдардан волонтерлар тартып, оларды бүкіл сақтық шараларымен қамтамасыз етіп, сол волонтерлар бізде көмек көрсетуде. Солар арқылы тарайды. Әйтеуір олардың арасында індет жұқтырып жатқан ешкім жоқ қой? Әйтеуір жоқ, әзірше жоқ, әзірше жоқ, болмай ақ қойсын. Жақсы, тікелей эфирде бізге хабарласып жатқан көрерменіміз бар екен, байланысқа қоссақ. Алло, мекен әкім, сәлеметсіз бе? Тікелей эфирдесіз. Таңертең бір хабар естіп, мына мақал мәтелде болмайды ғой, иә? Жаңағы мына қазір тест қабылдап жатыр екен ғой, кейбір онда сыншы дегеннің қандай мағынамен айтылған дейді автордың қойған сұрағы дейді. Бұнда автор болуы мүмкін бе? Бірінші сұрағым, мақал мәтелде автор бола ма? Бұл халықтың ортақ пікірі емес па? Қай өңірден хабарласып тұрсыз? Мен Көксу ауданынан хабарласып. Көксу ауданы қай мектеп? Мен мектеп емес, мен зейнеткермін әкім. Жоқ, мен өзім кезінде педагог болғанмын, сондықтан қазір бізде енді немерелер бар, таныс кісілердің балалары бар ғой. Мынау тестте осындай сұрақ қойылыпты, екі сұрақ қойылған. Қандай мағынада дейді? Мен өз ойымды айттым, ал енді бірақ сол маған түсініксіз болып отыр. Түсінікті апай, тест жоқ. Мен 94-ші жылы зейнеткерлікке шықтым, бірақ осы білім саласында мына алып жатыр балалардың екі. Рахмет апай, түсінікті. Жаңағы тестті мұғалімнің жіберген тесті ма? Соны қазір мынау мұғалім жаңағы тестті беріп отыр ғой балаға. Сонда осылай дейді екен. Бірінші менің ойым, қандай мақал енді айтып қоймадыңыз ба? Осыны қалай ойлайсыңдар екен? Осыған жауап бере аласыңдар ма маған? Жақсы, түсінікті. Екінші сұрағы бар, былай дейді. Осы мақал мәтін сыншы деген қандай аудиторияда айтылу керек дейді? Қандай мақал? Мақалды оқымадыңыз ба енді ақыры қойғаннан кейін? Сыншы деген. Жақсы, түсінікті, рахмет. Иә, сырт көз сыншы деген мақал, осының авторын көрсетіңіз деген сияқты тапсырма берілген сұрақ. Енді бұл жерде әрине пән мұғалімі немесе төменгі сынып болса сынып жетекшісі, яғни сабақ беретін мұғалім бұл тестті қалыптастырып отыр ғой, иә? Яғни қазіргі кезде жаңағы бізде бөлім бойынша жиынтық бағалау жүріп жатыр, яғни мен түсінігім бойынша соған берілген тапсырма. Енді өзім ол сұрақтың авторы болмағаннан кейін қазір ештеңке айта алмаймын, бірақ та менде мынандай ой қалыптасып тұр. Бізде оқушыларды қазір сыни тұрғыдан ойлауға үйретіп жатырмыз ғой. Мүмкін сол сұрақ әдейі солай қойылған шығар. Өйткені оқушы айту керек, ол мақал, оның мысалы осындай авторы болмайды деген тұрғыда да қойылған сұрақ болуы мүмкін. Енді олай айтып та жатқан шығар арасында, біліп жатқан осындай ата аналар, оқушылар, иә? Дегенмен өзіңізге түртіп алдыңыз ғой, жаңағы ауданға хабарласып ескерту жасауға болатын шығар. Мынау бейне сабақтар әдеп балапанға шыға салған кезде де біраз қателіктер болды ғой. Ол жаңағы әлеуметтік желіге де жарияланды, кейін министрлік тарапынан да бұны мойындап айтты. Қалай күресіп жатсыздар? Жойылды ма осындай қателіктердің барлығы? Енді әрине, мысалы біздің өзіміздің нұсқаулықтарда педагогтармен мысалы осы қашықтықтан оқыту бойынша, енді өзіңіз де түсінесіз, педагогтарға да оңай болған жоқ. Жаңағы бүкіл жүйені өзгертіп осы қашықтықтан оқытуға, оқу материалын дайындау, өздерінің жоспарларын дайындау, бірақ та міндетті түрде, яғни осы
оқу жаңағы материалдарын, осындай тапсырмаларды құрастыру тұрғанда жаңағы қалай там шынайылық сондай немен құрастыру ол міндетті түрде бізден айтылады, ол ескертіледі. Яғни мұғалімдер әрине олар ешқашанда қате жібермеу керек. Сол жағынан әрине бізде өте көп жұмыс жүргізіледі. Енді қазір жүргізілу керек дейсіз ғой. Ол әлі де керек, әрине, әлі де жүргізіледі. Енді жаңа тест деп айтып атыр. Енді бізде қазір кезде енді айта берсін болады ғой. Енді БЖБ, ТЖБ деп айтып жатырмыз ғой. Қазір өте маңызды болып тұр осы. Иә. Бізде енді білесіздер, осы 16 жылдан бастап жаңартылған білім беру мазмұны енгізілгеннен кейін бізде критериалды бағалау жүйесі енгізілді. Қазіргі кезде 1-10 сынып оқушыларының бәрі бізде жаңартылған білім беру мазмұнымен оқиды. Тек қана 11 сынып оқушылары ғана бұрынғы бағдарламамен оқиды. Яғни осы жаңартылған білім беру бағдарламамен оқитын оқушылардың бәріне, мысалы, 1-10 сынып аралығында қазір жаңағы бөлім бойынша жиынтық бағалау жүргізіліп жатыр. Бөлімдік жиынтық бағалау. Енді одан кейін бізде 90-дық жиынтық бағалау жүргізіледі. Яғни егер, мысалы айтайық, апталық жүктемесі 2 сағат немесе одан көп болса, сол пән бойынша бір бөлім бойынша жиынтық бағалау, бір 90 бойынша жиынтық бағалау. Ал егер оқу жүктемесі аптасына 1 сағат болатын болса, онда 90-дық жиынтық бағалау тапсырылмайды, тек қана бөлім бойынша жиынтық бағалау тапсырылады. Енді осы карантин уақытында, осы пандемия уақытында осындай жеңілдіктер жасалынып жатыр оқушыларға. Енді қазіргі кезде пәндерден жаңа тапсырмай бірден бағасы қойылатын пәндер бар ма? Бізде бар. Енді ол өзін-өзі тану пәні бойынша, мысалы, жаңағы есептелді немесе есептелінбеді деген, содан кейін мысалы 11 сыныптарда бізде мысалы алғашқы әскери және технологиялық дайындық деген бар, дене шынықтыру пәндері бар, одан кейін технология пәндері бар. Осы пәндер бойынша осы 4-90-да баға қойылмайды, тек қана есептелінді немесе есептелінбеді. Ал бірақ та жылдық баға осы 1-2-3-90 бойынша орташа қойылып шығарылады. Жылдық баға солай қойылады. Жақсы, Айжан ханым, мен көрермендерімізге құлақ қағыс етіп айта кетейін, біздің студиямыздың қонағы Алматы облыстық білім басқармасы орта білім бөлімінің басшысы Айжан Маманқызы. Білім саласына қатысты, қазіргі мына қашықтан оқуға қатысты сұрақтарыңыз болса, қандай да бір проблема туындап жатса, тікелей эфирде хабарласып сұрақтарыңызды қоюларыңызға болады. Енді осы жыл, оқу жылы аяқталып келе жатыр. Осы тесттерден басқа жаңағы соңғы қоңырау бар. Ұлттық бірыңғай тестілеу бар. Қазір енді биыл мектеп бітіргелі отырған оқушылар, ата-аналар барлығы алаңдап отыр. Қалай жүзеге асады? Бірінші сұрақтың да болайық онда. Көрерменіміз бар екен. Алло, саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Тікелей эфирдесіз, сұрағыңызды қойыңыз. Я мына тәтемізге бір сұрақ берейін деп едім. Мен ұлым 11-ші класты бітіреді де биыл. Алматы облысы ғой біз, Илинский район. Иә. Енді бұл 11-ді бітіріп, сіз енді үлкен оқуға аттанамыз ба? Соны сізден сұрайын деп едім, енді тестті тапсырмадық қой. Жақсы, сұрағыңыз түсінікті, көп рахмет. Иә. Енді осы негізі бізде 9-шы сынып және 11-ші сынып оқушылары аттестат алу үшін мемлекеттік емтихан тапсыру керек болған. Бірақ та енді осы карантин жағдайына байланысты бізде білім және ғылым министрлігінің бұйрығына, 125-ші бұйрығына өзгеріс енгізілді. Яғни осы сынып оқушыларына аттестаттау болмайды, яғни олар ағымдағы оқу жылының жылдық бағасы негізінде жүргізіледі. Яғни жылдық бағасы қанлай шығады, аттестатына сол баға қойылады. Қорытынды аттестаттау 11-ші, 9-ші сыныптарға жүргізілмейді. Бірақ та ұлттық бірыңғай тестілеу болады. Қазіргі кезде 10 мамырға дейін бізде ұлттық бірыңғай тестілеуді өткізуге онлайн өтініштер қабылдануда. Яғни ол үшін не істеу керек? Алдымен бізде мобильді азаматтар жаңағы базасы деген бар, соған тіркелу керек оқушы. Егер өзі 18-ге толған болса, оқушы өзі тіркеледі. Ал егер оқушы 18-ге толмаған болса, онда ата-ана тіркеледі. Одан кейін міндетті тіркелу керек болса, міндетті тіркелу керек мобильді базаға. Одан кейін ата-ана dit.gov.kz
ке профилін толтырып, оқуш балансының иінін жіберіп, солай тіркеме жасайды. Ал енді тағы да бірет қайталап көрсеңіз жаңағы сілтемесін. Енді бұл сілтемелердің бәрі біздің оқушыларға берілген DID, ағылшынша нүкте, gov.kz нүкте. Одан кейін ол жерде өзінің оқу баласы үшін өзінің профилін құратты, жаңағы баланың туу туралы куәлігін түсіріп, және иінін енгізетті, сөйтіп тіркейді, онлайн өтініш береді. Ал енді 18-ге толған оқушы болса, бізде ұлттық тестілеу орталығының сайтында ENT-2002 тест центр кезет деген сайт бар. Енді ол сайттың да осының бәрі бізде оқушыларға жіберілген. 11-сінің оқушылар оны білет. Ата-аналар да оны білуі керек деп ойлайым, өйткені бұл түсіндіру жұмыс бізде жүргізіліп жатыр. Ал енді осы жерде бірден сұрақ, жаңа интернет жоқ ауылдар бар ғой, олар қалай тіркеледі? Ол да бар, енді интернеті жоқ ауылдар, егер интернет қол жетімді болмаса, онда тіркелу бұрынғы рәсіммен жүргізіледі. Мектеп арқылы, иә? Мектеп арқылы, бізде 16 ППНТ бар, ұлттық бірыңғай тестілеуді өткізу пункттері, сол пункттер арқылы кәдімгі қағаз жүзінде тіркеледі. Яғни бүгінгі күні, мысалы, бізде облыста 15 мыңнан астам оқушы 11 сыныпты бітіреді. Бүгінгі күнді қоспағанда таңертеңгі статистика бойынша 11 мыңға жуық оқушы онлайн өтінімдерін берді, тіркелді. Енді биылғы жылғы түлектерге бәрібір қиын болайын деп тұр. Мысалы, өткен жылдары алдын ала дайындық тесттерін тапсыруға мүмкіндік болатын. Тестпен жаңағы көбірек дайындалуға уақыт болатын, мүмкіншілік болатын, қосымша сабақтарға баратын енді. Биыл ондай тапсыруға мүмкіндік бар ма алдын ала? Енді бұл жерде мынаны айта кетуге болады. Әрине, бізде қаңтар айында ұбт болды. Оқушылар жаңағы ақылы түрде тапсырып көрді, өздерін сынап, немесе ақылы жоғары оқу орнына түсем десе, сол оқушылар мысалы ұбт-ны тапсырды. Енді наурыз айындағы белгілі жағдайға байланысты өткізілген жоқ. Енді бір айта кететін жағдай, керісінше енді біздің ойымызша оқушыларда бос уақыт көбірек болды дайындаламын деген оқушыға. Екіншіден осы ұлттық тестілеу орталығы бұрын онлайн тестирование болатын, сынама тестілеу, ол оған кәдімгі ақша төлеп тестіленуге болатын. А енді соның бәрін тегін жасалды. Ол жерде әр пән бойынша 70 нұсқа бар. Яғни оқушылар сол жаңағы мүмкіндікті пайдаланып, өздері дайындауға сондай мүмкіндік берілді 11-сінің. Сонымен қоса түрлі компаниялар бар. Сол компанияларының көбісі осындай жаңағы онлайн режимде ұбт-ға дайындауды бәрін тегін жасады. Енді әрине рахмет, сондықтан сондай мүмкіндіктерге ие болды. Енді тағы да бір айта кететін жағдай, осы ұлттық бірыңғай тестілеу сұрақтарына осы 4-ші сұрақта 90-дағы сұрақтар қосылмайды. Олар қамтылмайды. Себебі енді қанша дегенмен көп дүниені игере алмай қалған шығар мынандай жағдайда. Сонымен ұбт қай уақытта болады? Былтырғыдай жаңағы уақытында қала ма, әлде өзгере ме? Енді негізі алдыңғы жылдары бізде міндетті түрде 20-ші маусым күні басталатын, 5-ші шілдеге дейін. Енді нақты уақытта айтылған жоқ, оны қосымша хабарлаймыз. Қазірдің өзінде біз онлайн тіркеліп алсақ, одан кейін осы мерзімде басталса да енді бала санын азайтады. Мысалы, бізде лекпен ғой, бірнеше лек тапсырады, 16 ұлттық бірыңғай тестілеу өткізу пункті бар. Енді мысалы, оқушыларды бір кіргенде 300-500 оқушы кіретін, отыратын орнына байланысты. Енді қазіргі жоспар бойынша лек санын көбейтеді, оқушылар санын азайтып, яғни ұбт-ның өткізу мерзімі ұзарады. Мысалы, бұрын 15 күн болса, қазір мүмкін одан да. Сондықтан жоғарғы оқу орнына адам санын азайту үшін, адам санын азайтып жаңағы, және барлық санитариялық жаңағы талаптарды сақтап, ұлттық тестілеу пункттерін енді соған қазір кезде уже дайындап, сондай жұмыстар жүргізілуде. Енді бізде как раз 10-ында база жабылады. 10-ші мамыр күні кешке дейін жаңағы онлайн режимде қабылданады. Мереке күнінде де қабылдана береді. Одан кейін республика бойынша, облыс бойынша қанша түлек ұбт-ты тапсыруға жаңағы жоспарлады. Сол белгілі болады, ары қарай қажетті жаңа қадамдар жасалынады. Яғни 10-ына дейін тіркеліп үлгермегендер ұлттық бірыңғай тестілеуге қатыса алмайды? Қатыса алмайды.
Ал жаңағы интернет жоқтарға, олар мектеп арқылы хабарласып отыр. Яғни ешқандай оқушы, мектеп түрші түлік бұл ұбытыдан қалып қалмайды дейсі, бұл ақпаратты бәрі алып отыр. Қазір енді біздің мектеп бітірші түліктер көріп отырса, яғни әлі сіздерде уақыт бар, 10 мамырды қосқанға дейін жаңағы осы барлық онлайнды немесе ұбытыпқа хабарласып, енді бізде бүкіл мектеп бітірші түлектерге жаңағы WhatsApp мессенджерінде үлкен чаттар жасалған. Сондай түрлі жағынан енді көмек көрсетіліп жатыр. Мұғалімдерді айтып жатқан шығар. Мұғалімдер тарапынан мектеп директорлары енді ол ақпараттық түсіндіру жұмысы жан жақты жүргізіліп жатыр. Енді әрине, бірақ та егер бере алмай қалса өкінішті, бірақ ОБТ тапсырам деген оқушы, жоғарғы оқу орнына түсем деген оқушы, олар енді мен ойлаймын үлгереді. Жаңа енді көрерменімізде соны сұрап жатыр ғой, ОБТ тапсырып оқуға түсе аламыз ба деп. Ары қарайғы енді үрдіс жылдағыдай жалғаса беретін шығар. Жылдағыдай жалғаса береді, енді бірақ та мүмкін жоғарғы оқу орнында қабылдау, құжатты қабылдау кішкене шегеріледі. Өйткені ұлттық бірыңғай тестілеу өтетін. Енді тағы биылғы бір жаңалық, мысалы бұрын ұлттық бірыңғай тестілеуді өткізгенде қағаз жүзіндегі сертификат алатын болса, биылғы сол сертификат электрондық нұсқада болады. Және мен енді осы мүмкіндікті пайдаланып айтып кеткім келеді, осы түлектер егер қарап отырса, бүгінгі бағдарламаны бұл жерде академиялық шынайылыққа өте көп көңіл бөлінеді. Егер мысалы рұқсат етілмеген нәрселерді, рұқсат етілмеген заттарды алып кіріп, иә, оны байқап қоятын болса, мүлдем ОБТ тапсыруға рұқсат берілмейді де, жаңағы несі шығартылып жіберіледі. Дегенмен жаңа енді сұрақтарға қатысты жеңілдік бар дедіңіз, 490 қосылмайды. Бірақ ОБТ тапсырып оқуға түсетін кезде тағы да қосымша жеңілдіктер бола ма? Енді әлде нақты ондай ақпарат жоқ па? Жаңағы ұлттық бірыңғай тестілеу және жоғарғы оқу орнына қабылдау ережелері о жағынан өзгерген жоқ. Тек қана мысалы педагогикалық мамандықтарға шектік балл деңгейі көтерілді, 70 баллға дейін жетті. Мысалы педагог болу үшін 70 баллдан кем емес жинау керек оқушы. Түсінікті. Енді мынау төтінші жағдай 11 мамырға дейін болып тұр ғой әзірше. Одан кейін де бір тағы да өзгерістер болуы мүмкін ғой енді? Енді 490-ды бәрібір қашықтан оқыту бойынша жалғаса береді. Солай жалғаса береді. Төтінші жағдай аяқталған күннің өзінде сабақ осылай қашықтан. Төтінші жағдай аяқталса да, өйткені бізде үкімет басшысының өзі айтты, бәрібір жаңағы карантиндік барлық сақтық шараларын біз қолдануымыз керек. Енді оқушылар үшін ең басты, біз үшін оқушылардың денсаулығы. Сондықтан 490, 25 мамырда оқу жылы аяқталады барлық білім беру мекемелерінде, бірақ 490 толығымен қашықтан оқытылады. Және жаңағы көп көрермендерді мазалайтын сұрақ, ата-аналарды осы мектеп бітірушілерді мазалайтын сұрақ, ол соңғы қоңырау. Енді қашықтан оқитын болғаннан кейін әрине соңғы қоңыраулар болмайды. Бірақ та мектеп бітіру кеші, аттестаттың табыстау мерзімі нақты айтылады қосымша. Яғни ол кейінге шегеріледі ғой? Маусымға. Енді жылда бізде негізі маусымның ортасында жаңағы мектеп бітіру кештері болатын, әрине мектеп бітіру кештері болмайды, бірақ та жаңағы аттестатты салтанатты түрде табыстыру салтанатты жиындары болуы мүмкін. Қосымша хабарланады. Анау алтын белгі тапсыру кезінде жаңағы облыс орталығына жиналып жатып жүрді ғой, ондай үлкен жиындар мүмкін болмайтын шығар, иә? Жоқ, үлкен жиындар біз былтырғы жылда ондай жиын негізі өткізілген жоқ, өйткені соңғы жылы алтын белгі жаңағы төс белгісі ол мектеп директорының жаңағы бұйрығымен шығарылады. Алтын белгі төс белгі ол 5-ші сыныптан 11-ші сыныпқа дейін тек қана үздік оқыған оқушыларға беріледі ғой, енді ол ережелердің бәрі өзгеріссіз қалды. Бұрынғы кезде мысалы алтын белгіні ұлттық бірыңғай тестілеуді дәлелдеу керек болатын. Ал енді ол уже 3 жылдан асты. Ұлттық бірыңғай тестілеу тек қана жоғарғы оқу орнында түсуге арналған емтихан. Ал алтын белгіні ол аттестат алған кезде осы мемлекеттік емтихан нәтижесімен алатын. Енді биылғы жылғы түлектерге тек қана сол жылдық баға арқылы бәрі 5 болса, 5-ші сыныптан бастап жақсы үздік оқыған болса, онда ол алтын белгі иегері болады. Ал оқуға түскен кезде жаңағы алтын белгісі көмектесе ме? Оқуға түскенде егер мысалы екі оқушының мысалы балы бірдей болып тұрса, біреуі алтын белгі иегері болса, әрине басымдық сол кісіде болады алтын белгі иегерінде. Тек сондай жағдайда. Айжан маманқызы, енді хабарымызды қорытындысақ, жалпы осы жағдайға байланысты мынау қаланың мектебі мен ауылдың мектептерінің арасында әлі де теңсіздік бар екенін байқадық қой.
жақсы көрерменіміз хабарласып жатыр екен сұраққа. Алло, сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? А мен нені білейін деп едім. Менің балам 5-ші класта 1.90, 6-ші класта 1.90, сондай 4-ке шығыпты да, қалғанда ылғи 5. Сонда медальға ұсынбады, сол болады ма сондай? Қай жақ екен? Қай жерден хабарласып тұрсыз? Мен Сарыөзектен. Сарыөзектің өзінен ба? Қай мектеп? Қонаев орта мектебінен. Енді алтын белгінің беру ережелері бойынша ол 5-11 сыныпта үздік оқу керек, ол жерде жылдық бағалар есептеледі. 90-дық емес. Мысалы, бала 1.90-да 4-ке шығуы мүмкін ғой, бірақ та қалған 3.90-да 10-ке 5 болса, жылдық бағасы 5 шығады. Яғни ол бұл жерде жылдық бағалар есептелінеді. Яғни алтын белгі негізі егері болу керек. 11-ші сыныпқа қатысты қойып отырған шығар. Енді қазір сіздер 11-ші сынып бойынша 3.90-ды ғана есептейміз деп отырсыз ғой. 3.90-ның егер біреуі 4 болса, алтын белгіге ұсынуға бола ма? Болады. Болады. Өйткені 2.90-ы 5 болса, 1.90-ы, ой, 2.90-ы 5 болса, біреуі 4 болса, енді әрине ол 5-ке шығатын оқушы ғой. Сондықтан жаңағы бұл жерде енді мынаны қарау керек. 5-ші сыныптан 11-ші сыныпқа дейін барлық жылдық бағалары бойынша оқушы үздік оқыған болу керек. Иә, бұл жерде 90-дық баға емес, жаңа тағы түсіндіру керек, жылдық баға есептелінеді. Яғни 3.90-дан 5 болып, 1.90-дан 4 болса, онда ол жылдық өзі 5-ке шығады ғой. Сол ғана есептелінеді. Жақсы, Айжан маманқызы, енді уақытымызды біраз создық, әдейі сұрақтар болғаннан кейін маңызды. Көрермендерімізге тікелей эфир арқылы айтатын ақыл кеңесіңіз болса, биылғы оқу мектепті бітіргелі жатқан түлектерімізге айтар ақыл кеңесіңіз болса, қысқа нұсқа айта кетсеңіз. Енді тағы да айтқым келеді. Біздің құрметті ата-аналарға, құрметті әріптестерге осындай қиын кезеңде бәріміз бірге, мысалы, міне атсалысып осы 4.90-ды ойдағыдай аяқтаймыз деп ойлаймын. Барлықтарыңызға рахмет. Төзімділік үшін, еңбек үшін, енді осы мектеп бітірушілерге, оның ішінде 11-ші сынып мектеп бітірушілеріне тек сәттілік тілеймін. Алда тұрған сындардан аман есен өтеді деп деген тілек білдіргім келеді. Көп рахмет. Енді WhatsApp желісінде бір сұрақ келіпті, бағана жазыпты. Бұл сұраққа жауап беріп те кеттік қой деймін. Үздік оқитын балалар соңғы қоңырауда марапатталатын дейді бұрын. Енді карантинге байланысты олар марапаттала ма дейді. Енді әрине жиын болмаса, ол тек қана 11-ші сынып оқушыларына біз аттестат береміз. Салтанат жиын болады. Егер 11-ші сынып оқушы болатын болса, әрине ол марапатталады. Ал енді төменгі сынып оқушылары әрине жиын болмағандықтан кейін, енді жаңағы грамоталар, мақтау қағаздары жасалынады. Мүмкін енді оны оқу жылының басында береріміз. Бірақ та міндетті түрде оқушы алады. Егер мектеп тұрушы түлек болса ғана, аттестат алу кезінде беріледі дейсіз ғой. Табысталады. Жақсы, Айжан маманқызы, бүгін студиямызға уақыт бөліп келіп, сұрақтарымызға жауап бергеніңізге көп-көп рахмет. Өте маңызды мәселе деп ойлаймын. Қадірлі көрермен, бізге берілген уақыт тәмам. Оқушыларға, мектеп тұрушы түлектерге сәттілік тілейміз. Амандықта, жүздескенше.